Ең бірінші кейс ол Алия Назарбаева рейдерство жасаған. Алия Назарбаева неге кетіп қалды ол? Москваға. Москваға кетті. Москва. Не үшін кетіп қалды? Марқұм Болат Назарбаев. Оның айналасында адамдар бар ғой. Олардың почерк преступника дейді. Оларда бір почерк. Қайрат Сатыбалды алатын болсақ. 10 бригадасы айналасында істеген адамдар. Олар басқа почеркпен істейді. Ұрып соғып, ұрып соғып, ұрлап, қорқытып, пышақ тақай ма, пистолет тақай ма, сөйтіп алып кетеді. Фас дейді, анау жүгіреді. Әділеттік іздейді. Құжаттары бар, бірақ өздері қорқады. Бізде Қазақстанда ең бандит күшті мықты кім болды? Режи Алмас. Енді соның кірішісі болды. Ол кезде шыны керек, енді сол кезде Режи Алмас өте көп адам бизнесті қорғап жүрді. Өзі даже вымогательство жасады. Сол Нигматуллин айналасы, жанұясы, туған туысқандары билікте боп істеген істеді. Алатын алды, жеген жеді. Өзіңіздің арыңызды мазалайтын бір оқиға жағдай бар ма? Қолдық көрсеттім оларға біраз, шырылдаттым, шыны керек. Сол олардан кешірім сұрамайсыз ба? Официально? Енді жеке сұрайды. Осы жерде кішкене пафос болып кетеді. Қай кезде ақыл кірді? Ақыл әлі кірген жоқ. Ассалаумағалейкум, Адал Адам YouTube арнасының көрермені, мен журналист Дәурен Сейтжанұлы. Кезекті сұхбатымызға құлақ тұрыңыз, лайк басыңыз, пікір жазыңыз. Сіздің қолдауыңыз біз үшін өте маңызды. Бүгін бізде қонақта қоғам белсендісі, ескі Қазақстан құрбандары қозғалысының жетекшісі Жарқын Күрентаев. Ассалаумағалейкум. Жәке, сіздер құрған ескі Қазақстан қозғалысы атауының өзі сұрақ тудырады. Мақсаты не? Құрбандар көп па? Құрбандар негізі өте көп. Қазір бүткіл Қазақстаннан, әр облыстан, әр аймақтан адамдар звондап, қосылайық, қолдайық, кірісейік, көмектесіңіз деп өте көп адамдар жүгіреді, айтып. Бірақ шыны керек, біздің юристер оны құжатты бірінші сұраймыз, құжат келгеннен кейін оны қарай бастаймыз. Қарағанда кейбіреу нәрселер, кейбіреу кезде өтірік болып шығады, ондай да болады. Кейбіреу кезде дәлел аз болады. Дәлел біз түсінуіміз керек. Бізге егер қолымызда дәлел болмаса, біз түк істей алмаймыз. Оны ешкім түк істей алмайды. Бизнесмендер олар. Сізге хабарласатындар. Бизнесмендер. Ол бәрі бизнесмендер. Бізге хабарласатын, бізге арыз жазып беретін, бізге жүгіретін себебі олар 30 жыл бойы болған әділетсіздікті қазір іздеп отыр. Көбінесе қай аймақтар хабарласады сізге? Көбісі Алматы. Алматы қаласы, Алматы облысы. Алматы қаласы. В основном именно Алматы қаласы болып отыр. Себебі ол жерде өте көп. Алматының өзі негізі бәріміз білеміз ғой, өте көп салық үкіметке төлейтін. Сондықтан не үшін? Себебі ол жерде кәсіпкерлер көп. Тек қана сол кәсіптің арқасында Алматы болып отыр. Аймақтардан ал? Аз. Көбісі бір аймақтан 2-3 адам шығады болды. Көбісі шын айтайын, қорқатындар да бар. Әділеттік іздейді, құжаттары бар, бірақ өздері қорқады. Олай біз ондай іспен айналыспаймыз. Себебі бізге көрсету керек. Мына адам осыған әділеттік істеді деген әділетсіздік. Құрбандар деп нақты кімдерді айтып отырсыз да? Олар кімнен, қалай зардап шекті? Бір нақты кейстерді атап кетсеңіз да? Бірінші, мынау екінші. Ең бірінші біз былтырдан бастап, алдыңғы жылдан бастап, ең бірінші кейс ол Алия Назарбаева рейдерство жасаған. ТПК Азия мекемен тартып алған. Біз оны шыны керек, енді бірінші кейс болғаннан кейін біз оны жарты жыл құжаттарды қарадық. Запрос жаздық, прокуратураға неттік, бәрін. Енді қазір бізге енді қазір жетіп отыр, негізі ол үлкен саясат. Ол тек қана Қазақстан ішіндегі саясат емес. Себебі Алия Назарбаеваны білеміз, кім қызды. Енді сол үшін түкте болмайды. Бір екіншіден, егер хабарлама естісеңіз, Алия Назарбаева неге кетіп қалды ғой? Москваға. Москваға кетті. Не үшін кетіп қалды? Как раз ол сол біздің арқамызда осы жерден қашып Москваға кетті. Неге? Осы жерде адамдар әділет таба алмай, халықаралық
неге прокуратураға кетті. Амстердам прокуратурасына арыз жазды, Швейцарияға жазды арызды, сосын кейін Лондонға жазды, National Crime Agency деген. И Министерство юстиции, Государственный департамент Соединенных Штатов. Сондықтан енді неге соларға барды, соның дүниесі сол жерде болған. Самолет Ирландияда бар, регистрация, недвижимость, ана үйлері бар, завод, фабрика, пароходы деген әңгіме. Бәрі шетелде көбісі. Осы жерде болған ең соңғысы ол бізде Мингаркалиев пен Бимурзин айтқан санаторий, спа-центр, сфинкс, пирамида деймін, достықтың мойнында. Сол қалды и тартып алған соңғы не? Завод Қарағандыда, Утильсборден. Роп. Сол болды. Енді соңғы осы қалды. Сосын кейін тауда мен көрген құжат бойынша Алия Назарбаев пен соңғы күйеуі Досаевтың жерлері болған тау жақта. Достықтың жоғары жағында. Енді сол біз істі қозғап көтергеннен кейін осы тақырыптың бәрін пресс-конференция өткізіп, содан кейін барып алды да заң қабылданды. Бәріміз білеміз ғой. Құпия деп. Президенттің жанұясының істері құпия деп. И сөйтіп болып қалды. Енді тек қана қалатын әділетті қай жерде іздейтін жері тек қана шетелде. Себебі оларда құпия емес. Бимурзин мен Калиев жариялаған дүниесі Алия Назарбаев. Ол бүткіл Қазақстан біледі, қай жерде қалай болып жатқан, қай жерде тұрған. Сондықтан ол уже негізі құпия емес. Ол сол заңмен енді шапқылап жүрміз шетелде. Бимурзин мен Калиевте дәлел толық жетеді. Жетеді. Ол бір емес, шын айтайын, 2-3 коробка құжаттары бар. Кәдімгідей коробка құжаттар. Олар 25 жыл, 20 жыл сонда жинап жүрген дәлелдері ғой. Сонда сіздерден қашып Мәскеуге кетті деп ойлап отырсыз. Сөйтіп ойлаймыз. Себебі осы жерде ол кісіге күн бермейді. Мингаркалиев пен Бимурзин. Олар егер әлеуметтік дәлелдерін көрсеңіз, Бимурзин сөйтіп айтады, сөйтіп жаралайды. Біз әділеттікті қайда болса да іздеп табамыз деп. Келесі кім? Келесі Алия Назарбаевадан бөлек. Анипа Назарбаева, Кенжехан базары. Кенжехан базары сол жерде 5 адамды кезінде ол жерде өте қызық, өте беспредел болған соншама. Ол жерге ешкімге пышақ қойған жоқ тамағына, пистолет тақаған жоқ басқа. Ол жерде схема бұлай болды. Бір прокурор келеді. Қазір фамилиясын атамаймын, есімде жоқ. С-дан келеді. Сол Алматы қаласының прокурорының көмекшісі болған. Сосын кейін артынан кім болып шықты? Ол Анипа Назарбаевның жақын подушкасы бар, жолдасы, қыз жолдасы. Соның баласы екен. Енді сол келеді айтады, мына Анипа Назарбаева бар, соған 30% беріңіз. Себебі соның жәрдемі ертең сендерге керек болады деді. Ол 5 адам отырып ақылдасып, сөйтіп шешімге келді. Кіргізейік деп. Кіргізді. Ол кезде ол қазір Кенжехан, ол кезде Сұлтан Қуған деген базар болды ол. Соны алып, сосын кейін біраз уақыттан кейін біреусі аварияға түседі, аяғын оны кесіп тастайды авариядан кейін. Ол жарты жыл пока есін жинағанша Анипа Назарбаев басқа мекемені ашты. Кенжехан деп атын қойды. Сосын кейін осы Сұлтан Құрған базарын банкротствоға тоғысын беріп отыр мекемесін. Банкротствоны өткізіп, жауып, дәл сонда банкротство болғанда үкіметтің алдында, қазір өтірік айтпайын, бірнеше миллион қарызы бар екен. Бірақ оны төлемеу үшін банкротстводан өткізді. Енді банкротство өткізгеннен кейін дәл сол контейнер, навес, ғимараттар, сол жер бәрін алып, жай ғана Кенжехан базарына атына қойды. Мекемесін балансына қойды да бітті. Мынау банкротство болып кетіп қалды.
классика жанры дейміз ғой. Ол қай жыл шамамен? Ол где-то 2015 па примерно сол. Қай әкімнің кезі? Басы болған кезде Храпунов кезінде. Храпунов кезінде. Солай болды. Классика жанры. Мен сөйтіп айтамын негізі. Прям шикарная схема. Жаңа Әлия Назарбаевадан Алипа Назарбаеваның рейдерлік ісі айырмашылық бар. Пышақ тақаған жоқ деген сөзіңізге қарап айтып сұрап отырмын. Егер бізде мысалы Бимурзинде ол кәдімгі пышақ тақады ма соны? Кәдімгідей пышақ тақағанда ол жерде Бимурзиннің әкесін күндіз Абай Байтұрсыновда күндіз 2 микроавтобус келіп оны ұрлап кетіп отыр ғой. Ұрлап алып машинеге отырғызып апарып Панфилова Төле биде сол жерде Әлия Назарбаевның офисі болған сол кезде. Сол жерге алып келіп сол жерде пышақ тақады ма, пистолет тақады ма, әйтеуір айтты. Егер сендер мекемені бермесеңдер, бәрін қырып жоямыз деді. Содан кейін, сол жерден шыққаннан кейін, әкесі үйіне келіп, баласына Нұрлан Бимурзинге айтты. Қой, балам, олай болмайды, қазір аман сау алайық, бәрін бере салайық деді. Себебі маған Әлия Назарбаева өйстіп айтты деп, қорқытты деп. Мен қорқам деді. Бір, екіншіден, сосын кейін ол Медгат Қалиевке звондап айтты, осы күні нотариусқа барып, дарственный жасап алыңдар деп. Бірақ қай кезде сол басталды Әлия Назарбаева? Білесіз ба? Оның алдында 2 ай бұрын Лукойл, сосын кейін 2 банкир бар ғой, Нұрбанктың, Рахат Алиев өлтірген. Есімде жоқ аттарын. Солармен Лукойл 170 миллион долларға сендердің ТПК Азияңды сатып аламыз деді. Енді аналар ақ көңіл болып, енді Әлия Назарбаева біздің партнеріміз ғой деп соған келеді, айтады, Лукойл бізге 170 миллион беріп отыр. Ана Нұрбанктың топ менеджері бізге 165 миллион ба беріп отыр. Сатамыз ба, сатпаймыз ба, не істейміз деп ақылдасуға келді ғой. Түсінесіз ба? Именно сол кезде Әлияның басында шылчок қой, ондай ақша мен сендермен бөліспеймін деді, нетті. Түсінесіз ба? Все, 2 айдан кейін осы басталды рейдерство. Сондай ақша. Енді сол кезде, өзіңіз ойлаңыз, сол кезде ол бүгінгі гел үстін үлкен болды. Сол заманда. 96 заправка болды. 9 ба, 8 ба нефтебаза болды. Областного значения, стратегического значения. Сосын кейін Әлия Назарбаев енді құжат бойынша Әлия Назарбаев оны алып, өз директорын қойғаннан кейін соның бәрін сата бастады. Әлия Назарбаевадан кейін де қолдан қолға өтіп кетті ғой. Енді оны қайтару екі талай ғой. Енді оны кімді Бимурзиннің өзін сотқа берді. Жала жапты деп. Жала жапты деп, бірақ ұтылып қалды ғой сотта. Сот ұтылып қалды. Себебі соттың көзіне жетті. Бимурзин мен Қалиев оныкі рас екен деп дәлелдеп отыр ғой. Соттың өзі, Қазақстан ішіндегі сот. Түсінесіз ба? Солардікі рас болып шықты ғой. Сотты Әлия жеңілді. Солай, сондықтан солардікі дұрыс деп ойлаймын. Бимурзиндердің дүниесін қайтару мүмкін емес дегенге келісесіз ба? Мүмкін емес, бірақ бәріміз білеміз ғой. Мысалы, басқа дүниесі бар ғой, Әлия Назарбаева. Баяғы заманда бір 5-6 жыл бұрын ба бәріміз естідік, Әлия Назарбаева бір банкты сатып алды Швейцарияда. Оның бір үйі бар. Лондонда бір үйі бар. Сондай әлеуметтік желілерде бар хабарлама. Енді соны сатсын, берсін. Көбісі, кейбіреу адамдар ойлайды, 170 миллион оларды ұрлаған шығар. Мен сізге былай айтайын. Олар
бір затты бір шегені үкіметтен алған жоқ. Ол барып базардағы сияқты адамдардан сатып алды. Заправка мысалы қанша? 100 000 доллар ма? Нұрбанкке звондайды. Нұрбанк, Темірбанк ол кезде. Темірбанктан кредитке сатып алады. Сосын мұнаймен оборот жасап, соны ақырындап жаба береді. Сөйтіп дүниені жинады ғой, бүткіл Қазақстаннан. Алия Назарбаев оны бір кезде алды да Қытайға сатып жіберді. Бізде осы жерде айтып кетейін, жақсы заңдар бар. Біз бір заң бар, об общественном контроле деген, қоғамдық бақылау. Екінші доступ к информации деген заң бар. Сол заң бойынша доступ к информации заң бойынша запрос жазып, любой затты любой адам ала алады хабарламаны. Не болып жатқан, қалай болып жатқан. Кімнен қалай өткенін түпкі Ол заң түрінде оның иесін бәрін табуға болады. оны біз көп заңдарды өзіміз білмейміз негізі. Бірақ егер біз заңдарды білетін болсақ, біз жақсы пайдалана аламыз. Бізде жақсы заң былай жетеді. Келесі тағы қандай кейс бар? Вот қазір айналысып отқан Гербалаев бар. Осы жерде өте қызық нәрсе бар. Гербалаев деген? Гербалаев деген біз сетевой маркетинг бар ғой. Біз бат сататын. Тамаққа қосады. Өте қызық бар. Енді Гербалаев соғыс басталғаннан кейін Украинадан олар шықты ғой сол жерден. Ресейден шығып, енді контрабандадан осы жерге Ресейге апарып жатыр. Бір. Екіншіден, осы жерде кәсіпкерлер, осы жерде партнерство деген бар. Бізде көп қой айналысып жатқандар. Вот, енді қайтып берейін сізге қызық мәселе. Енді қазақ адамдар, Қазақстан азаматтары, сон Гербалаевтың ішінде сетка жинайды. Торговый сетка дейміз ғой. Адамдар жинайды, бәрі сатып алады, нетеді. Сөйтіп көтеріледі адам. Көтеріледі, президент уровеніне жетеді. Сол уровенге жеткен кезде не болады? Орыстар алады да, комиссия по этике Гербалаевтың ішінде бар. Сол жерде көбісі орыстар отыр. Ресейдің азаматтары. Сон Ресейдің азаматтар комиссия по этикада бар. Солар алады да Қазақстан азаматтарын Гербалаевтың системасын шығарып жібереді. Бір сылтау табады да, сені этикаң мына жерде дұрыс емес, сен дұрыс істеп жатқан жоқсың деді, алып тастайды. Бірақ сетка қалып тұр ғой. Енді сол сетканы ананы алып тастағанда кім келеді осы жерге? Ресейдің азаматы келіп отырады. Рейдерство ма? Рейдерство. Мен сөйтіп ойлаймын. Ол менің жеке пікірім негізі. Ең жоғарғы нәтижесіне қол жеткізген адамды алып тастап, өздері пайдаланады. Олар бір адамды алып тастайсың, пирамида қалады сетка. Сол пирамида мынаған қызмет қылып отыр. Дайын асқа тік қазық. Рейдерство, менің жеке пікірім рейдерство. Енді қазір сол Қазақстан азаматтары жиналып жатыр. Бір, екіншіден қазір пикетке, митингке бәрі беріп жатыр. Екіншіден қазір сотқа коллективный иск жасап, сотқа беріп жатыр. Ол жерге қылмыстық іс қазір сотқа беріп жатыр. Сотқа емес, неге? Полицияға. Департамент экономических исследований. Негізі заң бойынша статья рейдерство тек қана соларға қарайды. Екіншіден, осы жерде Қазақстанда отырған Ресейдің азаматтары бар. Соларды соттатайын деп отырмыз. Плюс еще азаматтық іс қозғап отырмыз. Коллективный иск беріп. Ол жерде өтірік айтпайын, где-то бір 200 адамда жиналып отыр. Қазақстан кәсіпкерлері. Өз нәтижесіне кім бергісі келеді? Мен осы іспен қазір осы жерге келіп отырмын негізі. Ертең бұйырса депутаттармен кездесейін деп отырмын. Осы істі көтеріп, шыны керек қазір енді біз Ресей мен Америка Құрама Штатының елшілерге хат жазып отырмыз, дайындалып отырмыз. Не болып жатқан, қалай болып жатқан. Не үшін біз оларды қосамыз? Себебі бізде Қазақстан ішіндегі біздің кәсіпкерлерді ешкім қорғамайды, өтінішке орай. Енді біз осы депутаттарға, сосын кейін үкіметке осы сұрақ қояйық деп отырмыз. Қайда бізде протекционный саясат? Неге ол жүргізілмейді? Неге ең бірінші біз Қазақстан азаматтарын өз үкіметіміз, өз мемлекетіміз қорғауымыз керек дегенде. Ол осы соңғы іс.
А оны қазір істер өте көп осындай. Бізде мына тағы да Болат Назарбаевқа қатысты көп рейдерлік істермен байланыстырады. Рахат Алиевті байланыстырып жатады. Бұлардың үстінен шағымданғандар болды ма? Рахат Алиевте жоқ, себебі ол баяғыда еще Назарбаев кезінде біткен істер. Болат Назарбаевтан шығып жатыр. Осы жерде өте қызық бір нәрсе бар. Біз уже енді бүйтіп айтайық. Мысалы, марқұм Болат Назарбаев, оның айналасында адамдар бар ғой. Иә. Олардың почерк преступника дейді. Иә. Оларда бір почерк. Мен осыны сұрағым келген. Иә. Рейдерлік біздегі захваттардың механизм қалай жасалды? Почерк кімдердікі қалай деген сияқты. Иә, біз уже негізі біздің юристер уже істі алғаннан кейін, құжаттарды көргеннен кейін уже айтады, мынау что-то, по-моему, мысалы там Мырқымбайдікі емес, мынау Сәрсенбайдікі. Неге? Мені қара, мына жерде битті. Мынау, по-моему, соның почергі деп. И содан кейін барып уже ар жақты іздей бастаймыз. Кім екен соның артында тұрған? Жаңа сөзіңізді жалғастырыңызшы, олардың почеркіне қатысты бастадыңыз ғой. Мысалы там айтып отырмын ғой, Мырқымбай бар. Мырқымбайдың айналасында өз адамдары бар. Да, там мысалы там Нигматуллин дейікші, любой адамды айтыңызшы. Соның айналасында адамдар өз почергі бар. Почерк преступника баяғы Шерлок Холмсты айтқандай. Мысалы қандай? Қысқа нұсқа айтыңызшы, мысалы Назарбаев семьясының мүшелерінің почеркісі мынадай. Ол айналасындағылар былай жасайды. Жоқ, оны мен сізге айтпайын, себебі ол құпия. Құпия, ол менің құпиям емес, ол адамдардың құпиясы. Себебі бізде істеп атқан юристер, қоғамдық белсенділер, олар оның жұмысы ғой, оның істеген нәтижесі. Сондықтан олар өздері келіп айтсын. Бірақ мен сізге айтайын, мысалы Болат Назарбаевтың адамдар. Мысалы, деп келтірейін. Бізде Людоед деген болды ғой, Қоспаев. Кличкасы Людоед. Ол келеді, не істейді? Ол келеді, бытырлатып кетеді, соғып кетеді, нетеді. Бытырлатып кетеді дегенде, ұрып соғып, ұрлап, қорқытып, пышақ тақай ма, пистолет тақай ма, сөйтіп алып кетеді. Уже білеміз. Егер оны біз Қайрат Сатыбалды алатын болсақ, оның бригадасы, айналысындағы істеген адамдар, олар басқа почеркпен істейді. Олар более интеллигентно істейді. Түсінесіз ба? Құжатпен дайындалып, нетіп, сәйкес келтіріп. И сөйтіп әр почеркі бар. Сонда бізде рейдерлік захваттардың барлығы демек, дені көбісі Назарбаев әулетімен байланысты ма? Иә, көбісі. Осы жерде бүйтіп айтайық. Біріншіден, шыны керек, бізге Қазақстанда сыртқы істер, Қазақстан сыртқы істері дұрыс болды. Бірақ ішкі істе Назарбаев тек қана бір нәрседен қорқыты. Ертең любой қазақ таңертең оянып, аруақ оянса ішінде деді. Назарбаев өзі қазақтарды қорқыты. Оны шын айту керек. Сондықтан Қазақстанда ең бай адам кім бізде? Назарбаевтың жанұясы. Дұрыс па? Иә. Қазақмыс, Казцинк. Мысалы, Назарбаев қазір таңертең тұрады бір күні. Қой, бұлай болмайды жатады. Надоел деді, банктерді бір күнде жауып тастайды. Банктер бір аптаға жауып қойшы банктерді. Бір аптадан кейін халықтың бәрі сыртқа шығады, далаға шығады. Солай болады ма? Болады солай. Сондықтан ол өте қауіпті бізде. Осы рейдерлік жасау, біреудің бизнесін тартып алу қай кезден басталды? Бұлардың аппетиті қай кезде ашылды деген ғой? Сіз өзіңіздің жобаңызбен айтыңызшы. Где-то 2000-нан бастап, өтірік айтайын. 90-ның аяғы ма? 97-те бастап. Оны ең бірінші қолданған Рахат Алиев. Содан кейін Рахат Алиев қашқаннан кейін бәрі қосыла бастады соған. Бастап берген Рахат Алиев. Рахат Алиев бастап. Осы рейдерлік захватты бастап берген. Бәріміз білеміз, 90 жылдар ол Финполдың бастығы болған кезде қалай болды екен. Бәріміз білеміз. Ол біз тұрмақ, Назарбаевтың өзі біледі оны, сөйтіп айтқан. Менің ойымша сол кезде Назарбаевтың есіне келді.
менің жанұямнан ешкім бай болмау керек Қазақстанда. Есіңізде ме, бір сұхбатта Бүркітбаев Серік айтатын. Мен Назарбаевпен өзім сөйлестім дейді. Сол кезде Назарбаев менен сұрады: сен білесің бе, сен неге миллионерсің, бірақ неге сен миллиардер емес екен? Мен айттым, енді дұрыс жұмыс істеп жатқан жоқ шығармын деп. Жоқ дейді, сен қазақсың. Ертең сен таңертең тұрасың, сенің ішіңде аруақ оянса, сен маған қарсы шығасың деп. Сондықтан сен ешқашанда Қазақстанда бай болмайсың деп. Серік Бүркітбаев өзі сөйтіп айтып отыр. Неге сен қазақсың деп акцент қойып отыр? Өзі қазақ емес па? Қазақ қой. Енді ол билік қой. Власть развращает дейді. Абсолютная власть развращает абсолютно. Міне. Енді біреудің бизнесін рәсімдеу үшін мемлекеттік органдардың, шенеуніктердің рұқсатынсыз, көмегінсіз істей алмайды. Иә. Олардың рөлі қандай болды? Фас. Иттің рөлі. Фас дейді, анау жүгіреді, болды. Сол үшін болды. Сол үшін бізде өтінішке орай өте аз профессионал бар. Полиция, ДЭР, антикор, КНБ, СГО өте аз профессионалдар қалды. Нағыз профессионалдар. Себебі ол жерде естесең болды, өсесің. Тік қалсаң бітті, сен қуып жібереді жұмыстан. Или сотап жібереді. Солай болды ғой. Міне қазір нәтижесін қазір көріп отырмыз. Қазір қиналып жүрміз. Енді қазір, мысалы, Тоқаев мырза бекер айтпайды әділетті Қазақстан деп. Кейбіреулер күледі, бірақ ол системаны өзгерту негізі өте қиын. Егер біз, мысалы, заңды емес, чиновниктерді емес ауыстыру, шенеуніктерді, бізге сотта ауыстыру керек. Тек қана сот. Бірдеңке сұрақтарың бар ма? Сотқа бар. Бірдеңке дұрыс емес па? Сотқа бар. Сот тәуелсіз болу керек. Иә, ол болмай жатыр бізде. Сондықтан бізде егер әрқашанда бізге тәуелсіздік сот болмаса, бізде әділеттік болмайды. Қазақстан. Өтінішке орай солай. Бірақ егер тәуелсіздік соты болса, реформа, қандай реформа өткізсең де бәрі жұмыс істейді. Заңдарды жұмыс істейді. Бізде айтып отырмын ғой, өте көп заңдар күшті. Кулибаевтың үстіне шағымданғандар бар ма? Жоқ. Ол шыны керек, именно соған қолмен көрсетіп отқан адамдар жоқ. Неге білесіз бе? Неге? Ол өте пәле адам. Ол бүйтіп тегін ешкімнен тартып алмайтын. Сондықтан оған ешкім қазір көрсете алмайды. Себебі тартып алам ба? Мысалы, 1 миллион затын. Мен 100 теңгеңді берем, ақысын береді. Ақысын кішкене болса да айту береді. Сондықтан адам оған айтамайды. Түсінесіз ба? Сондықтан мен айтып отқам. Дәлелде жоқ. Дәлел жоқ. Оны ешкім саусағымен көрсетпейді, қорқады. Себебі ол алды ақша, кішкене болса да. Мысалы, Беймурзи мен Медгатқалиев олар бір тиын көрген жоқ. Мысалы. И сондай енді Тимур Кулибаевты біз негізі соттамаймыз ғой. Сен Назарбаевтың күйеу баласысың, значит, сенде іс бар деп біз оны соттамаймыз, егер дәлел болмаса. Иә. Оны тәртіп болу керек. Заң мен тәртіп. Иә. 90-шы жылдары, 2000-шы жылдары қылмыс әлемінің ықпалы күшті болды ғой. Мысалы, Рыжий алмас, Қара алмас, Баха фестиваль, 4 братья деген сияқты көпшілікке танымал есімдер, группировкалар бар. Біз білмейтінді қаншама енді. Оларда бизнеске араласты ғой. Араласты, болды. Жақында Рыжий алмас пен Машкевичтің бір тусовкада бірге түскен фотосы әлеуметтік желіде тарап кетті. Көрдіңіз бе? Көрдім, иә. Кездейсоқтық па бұл? Әлде бір байланыс бар ма? О кезде Рыжий алмаспен бәрін байланыс болған. Кейбір жерде Рыжий алмас қорғайтын, кейбір кезде өзі жүгіретін соларға қарай. Ол болды. Кімді қорғайтын, кімдерге жүгіретін? Бизнесмен бір-бірінен қорғайды, бандиттер. Біреусі кеп тиіседі, ақшаны бер деп, екіншісі кеп қорғайды.
сөйтіп жүрдік. Оны шыны керек, негізі қайдан бізге Машкевич пайда болды Қазақстанда. Ол бірінші кімнің братья Черных или Черных деген бандиттер Ресейде болған. Солар бүткіл Ресейдің металдық өндірістің қолдарына алған. Сол Машкевич солармен бірге кірген, солардың менеджері болып Қазақстанға. Бір. Екіншіден, содан кейін барып ресейлік мафиозниктердің менеджері болған. Солармен бірге келді Қазақстанда. Ең басында. 91-де ма, 90-да ма. Сол кезде. Содан кейін барып Назарбаевпен кішкене сөйлесіп, келісімге келіп, өз жолын тауып, сол Черныхты ол лақтырып кетіп, Назарбаевқа прямой келіп отыр. Енді сол кезде мына бандиттерден кетіп Назарбаевқа қарай жүгірген кезде оған кім керек? Оған осы жерде сол сияқты бандиттер керек. Бізде Қазақстанда ең бандит күшті мықты кім болды? Рыжий Алмас болды. Соның крышасы болды. Машкевичтің крышасы Рыжий Алмас болды ма? Болды. Сол үшін сол жерде сіз көргеніңіз сурет. Бір. Екіншіден, ол кезде шыны керек, енді сол кезде Рыжий Алмас өте көп адам бизнесті қорғап жүрді. Өзі даже вымогательство жасады. Қайсаққа біреуді кіргізіп. Ол болды. Ол шыны керек. Содан кейін барып, артынан ол бандиттермен Машкевичтің жақсы жері, ол бәрімен жақсы болды. Назарбаевың болсын, Мусинің болсын, Рыскалиевың болсын, Рыжий Алмасың болсын. Ешкімнің көңілін қалдырмайды. Ешкім көңілін қайтармайды. Бәрін қалтасына кіргізет, берет. Түсініп отырсыз ба? Содан кейін барып 93-те ма ол Израильдің азаматтығын алады Машкевич. Содан кейін барып, сол жерде еврейский лобби деген бар. Всемирный еврейский лобби. Ол бар, шын айту керек. Бізде негізі бүткіл әлемде бәр группировкалар бар. Еврейский лобби, английский лобби, французский лобби, ол бар. Сол кезде Израиль ол сол еврейский лоббиге кіріп, содан кейін барып кім? Солармен в составе делегации, израильской делегации, олар 93-те Назарбаевқа келеді. Келіп кеткеннен кейін, сол еврейский лобби Машкевичті Израильден осы жерде смотрящий болып, или там бірден кесі болып, айтыр қалдырады да кетеді. Өте пысық жігіт болған екен. Өте пысық. Енді біз айтамыз ғой, еврейлер неге бәр жерде бар? Олардың адаптивності мықты. Любой жерге кіріп кетеді. Бұл жаңағы Рыжий Алмастан кейін болып жүрген оқиға. Енді ол еврейский лоббиге кіретті. Сіз білесіз бе, білмейсіз бе, айтыр Машкевич Израильде бұлай бар. Білесіз, любой бизнесмен, мысалы, сізде бірнеше миллионыңыз бар, да? Сізге бір ротаны или батальонды сіз спонсор бола аласыз. Өзіңіз. Ақысын төлейсіз, қаруын сатып аласыз, киімін сатып аласыз, тамағын бересіз, өз ақшаңызға. Өзіңіз істайсыз. Ондай бар Израильде. Енді сол Машкевич сол спонсор болды. Шын айтайын, мен білмеймін, рота, батальон ба, дивизия ма. Айтыр ол бір спонсор болды. Сол үшін еврейлер оған қолдап, осы жерге алып, осы жерге отырғызған. Ол сөйтіп осы жерде істеді. Сөйтіп оны Назарбаевта оған тиіскен жоқ. Себебі Назарбаев шыны керек, тек қана Назарбаев емес, көп адамдардың жолын шетелге жіберді. Ашып берген. Соединенные Штаты, Европа, Франция, Бельгия. Неге? Естіңіз ғой? Бәрінде Машкевич себепкер болған. АПК келді, Алматы Power Consolidated деген Алматыда болып еді ғой, есіңізде ме 90-шы жылдар? Сол кезде
бүткіл тецтер соған бере салды. Бельгийский компания деп негізі. Соны кім алып келді? Машкевичтер алып келді Қазақстанға. Спонсорларды бері қарай тартты. Мына қылмыс әлемінің серкелері, группировкалар бар, қылмыстық топтар. Олигархтар бар. Үшінші шенеуніктер бар. Шенеуніктер. Шенеуніктер болғанда жай шенеуніктер емес. Шешім қабылдайтын негізгі рычагтары қолында ұстап отқан бар шенеуніктер. Сонда үшеуі бірігіп жұмыс жасаған. Бірігіп емес. Оны шыны керек, оны мысалы бәрібір қандай бір істе болса да үш жақты ауыз жалғасу керек болады ғой. Еще сотты қосыңыз осыған. Сонда Рыжий Алмаз Машкевичтің крышасы болған деп 90-шы жылдардың басында крышасы болған. Где-то 93-94-ге шейін. Примерно. Кейін ол Европаға кетті ғой. Ол соттағаннан кейін Жанарқа турфирма болды. Сол жерде былай болды ғой, Рыжий Алмастың, егер айтатып кететін болсақ. Турфирма Жанарқа болды. Ол кезде Қазақстанда отырған ең мықты турфирма болған. Енді Рыжий Алмас соған келеді де айтады, ей, бауырым, бірдеңке бір косяк болды ма, бірдеңке болды, дұрыс әңгіме. Сен $100,000 ма кіргіз деді, бер деген ғой. Сол жерде служба безопасности деген Талдықорғанда полицейский болып, Алматыға көшіп пенсияға шыққаннан кейін. Соны служба безопасности басқарып отқан, сол Жанарқан. Сол өз компанияны. Турфирманы. Сол кореец жігіт өз полицияда білетін адамдарды қосып бастықтарын. Сөйтіп Рыжий Алмасқа соттап жүрді. Содан айтпақшы бір жылдан кейін тура сот күні болған, соттың шешімі болған күні соны сол жоғалып кетеді ғой, бір жылдан кейін, сол кореец. Оны 2-3 айдан кейін сот үкімі шыққаннан кейін, бір жылдан кейін ба? Сол кореец жоқ болып кетеді, 2 айдан кейін оны тауады. Өлігін түрінде. Кез келген рейдерлік захваттар бізде. Мына біз айтып отқандай, бандиттердің, рекеттердің көмегінсіз болмайды. Болмайды. Бірде-бірі. Жоқ, қара сатып алды отель Хилтонда. Ол жерде бір рейдерлік бандиттер ештеңе ешкім болған жоқ. Ол жерде сақалдар болды. Заңды түрде. Заң түрінде. Сақалдар деген? Вахабит па, кім соны айналасында жүрген. Көбісінде осы бандиттер, рекеттер араласты. Ол бандиттер, рекеттер, ол в основном Болат Назарбаев айналасында Людоид Қоспаев деген жүрген. Солар істеді. Қайратын адамдар культурны ақ перчатка тағып, схема сызып, сөйтіп алады, мысал. Нигматуллин адамдар айналасында жүрген, олар басқаша істейді, олар аралас істейді. Полиция қосып, соттатып, нетіп, сөйтіп, беспредел жасайды. Олар схема, ештеңе керек емес. Келеді, бермесең сотталасың. Бермеймін дейді, сотталып кетті. Болды. Мысалы, Нигматуллин іс бойынша Асет Матаевтар, әкесі баласы. Бірге соттатып жүрді ғой. Сосын кейін Балқаштағы болған бір бизнесмен жігіт. Бірінші, қанша 5 жылға сотталды, соң қоса берді, түрмеде отырғаннан кейін. Сөйтіп 15 жыл ма, қантар болмаса, әлі отырушы еді сол кезде. Соның бәріне... Сөзіңіз дәлелсіз болып қалады деп... Ол дәлелі бар. Уайымдамайсыз ба? Жоқ, дәлелі бар. Дәлел болмаса мен айтпаймын. Оны шыны керек. Дәлел болмаса мен айтпаймын. Себебі мен жауапкершілігін білем. Мен өзім 80-90 жылдар далада өскен баламын. Ана Нұрлан Нығматуллиннің айналасындағы отбасы мүшелері, туыстары көбісі істі болып жатыр қазір. Бір баласы рейдерлік іс бойынша айыпты болып жатыр. Екінші ағасы, тағы бір бауыры бар. Біреу іздеуде, біреу тағы да оғанда бір қылмыстық іс ашылып, тергеу жүріп жатыр дейді. Бұл нені білдіреді? Сол Нигматуллин айналасы, жанұясы, туған туысқандары
билікте боп істеген істеді. Алатын алды, жеген жеді. Міне, осы үш нәрсе. И сондай өтінішке орай, сондай Назарбаевтың айналасында жүрген адамдар өте көп болды. Өте көп болды. Мысалы, көбісі... Кіші Назарбаев па, Нығматуллин? Мен сізге басқаша айтайын. Алматыда бір жас қыз бақсы бар. Иә. Соның сөзі бойынша, ол маған айтты, 6 қаңтарда түстен кейін маған Нигматуллин звондады, сұрады. Маған қарап берші, мен президент болам ба, болмайым ба деп. Мүмкін ол өсек шығар. Сразу айтып қояйын, ертең жауапкершілік тартпайтындай қылып. Қауесет. Иә. Бірақ сонда қауесет естіңіз. Өсек естідіңіз. Себебі мен сол қызды, негізі сол бақсыны бір кезде қорғағам. Олар біреу кеп, біреумен түсініктеме болып кетті. Сол мен шақырған, жақын келіп көмектесіп жіберші деп, мына жермен адамдармен сөйлесіп кетші дегенде адам. Сол мен бардым. Содан кейін бір кезде шай ішіп, үйінде отырған кезде маған сөйтіп айтты. Өзінің аузынан естігеніңізді айтып отырсыз. Иә. Саяси тұлғаларға сондай жорамалдар жасап отыратын ба сонда? Мысалы, Асет Матаев, Кот деген балқаш бизнесмен, оның кличкасы бала кезінде Кот болған. Фамилиясы бірден соған келтіретінде. Сол болды. Сосын қазір іс қозғалды. Соның дәлелдер бар негізі. Оның шынын айтайық, кейбіреу біз неге сұраймыз, адам құжатпен келген кезде, құжат егер дұрыс болса, біз айтамыз, сіз өзің барып айта аласың ба? Егер оның жүрегі болса, егер айтам десе, біз оны өзіміз итереміз ары қарай. Журналистерді шақырамыз, пресс-конференция өткіземіз, сұхбат өткіземіз, сөйтіп жариялаймыз. Көмектесеміз арыз жазуға. Себебі оны білу керек, қалай жазу керек екен. Оны білу керек, кімге жазу керек екен. Енді соңына дейін бара ала ма, бара алмай ма? Соны жоқ, оны шыны керек. Тәуекелін тексересіздер ғой. Иә, оны шыны керек. Бізде оған мысалы гарантия бере алмаймыз ғой, несиен кепілдікті. Сол былай болады деп. Ертең сөзден тайқып кетіп жатса тағы болмайды. Жоқ, себебі біз оны шешім қабылдамаймыз. Оны прокуратура, ДЭР, администрация президенті, полиция, солар шешім қабылдайды. Бірақ біз көмектесеміз адамдарға сол әділеттік іздеуге, қалай іздеу керек екен. Себебі оны білу керек. Әр нәрсені, егер қоғам жұмысын істеймін десең, сен білуің керексің. Егер сенде артыңда бір тиын болмаса, сен түк істей алмайсың. Өтінішке орай, ол бізде капитализм. Ол солар болады. Ол жоқ дегенде адвокатқа төлеу керек қой. Жоқ дегенде. Осы істі жүргізетіндей кішкене тиын тебені болу керек қой. Бірақ оны шыны керек, біз оны тегін істейміз. Бәрін дайындап береміз, істеп береміз. Болды, міне. Давай, мына жерде былай істеу керек, мына жерде былай істеу керек деп нетеміз. Бірақ бізге бір тиын біз адамдардан алмаймыз. Себебі біз оны ішімнен кетіп жатыр, біздің бәрімізді. Біз семьямыз бар ғой. Біз олар басқа жерде ақша тауып асыраймыз. Мынау қоғам жұмысы біздік. Ол оңай емес негізі. Адамда әртүрлі болады, мінезі әртүрлі болады. Кейбіреулер адвокатқа төле десең, кейбіреулер ренжіп қалады. Сендер бәрін істеп беріңіз. Біз бәрін істей алмаймыз. Бірақ адвокат саған керек, сен істеуің керексің. Біз саған дайындап береміз, жолын айтып береміз. Қалай істейтін? Керек адамдармен таныстырамыз. Жаңа сөзімізді аяқтапсақшы. Біз енді мына қылмыс әлемінің, жаңа айттық қой, серкелерін дәріптеп, мақтап, мадақтап жүрміз да. Білесіз. Ол қазақтың батыры. Ол болмағанда біз осылай болып қалатын едік. Бұл өйтпегенде біз осылай болып қалатын едік деген сияқты. Бұл қаншалықты сіз дұрыс деп ойлайсыз? Мысалы, оларда жаңа айтып отырмыз ғой, рейдерлік захваттарға қатысты келімсектердің крышасы болды, басқа деген сияқты. Мен енді біреуге айып тағайын деп отырған жоқпын. Жалпы осындай
адамдарды дәріптеу қаншалықты сіз дұрыс деп ойлайсыз? Енді адам қайтқаннан кейін оны жақсы айту керек шығар. Төле би атамыз айтты, байлық мұз сияқты ерейді де кетеді, бақ құс сияқты ұшады да кетеді. Мәңгілікте қалатын адал іс. Мүмкін олар істегеннің арасында мүмкін адал істер болған. Мүмкін емес, болған деп есептеймін. Олар да адам баласы ғой, олар да біледі. Бірақ мен негізі моральдық бағалай алмаймын. Солай болды, бұлай де. Мен білетін бір, баяғы заманнан кезде қазақта ұлы далада 7 жарғы деген заңдар болды. Бүткіл қазақ соған не деуші еді? Сол 7 жарғыға подчинялся. Бәріміз қолдадық, біз ата бабамыз. Сол сияқты бізде де негізі бірдеңкеге егер біз заңға егер біз қарамасақ, біз ертең мал болып кетеміз. Сондықтан мен оларды бағалай алмаймын, себебі мен айтатын көргенімді айтам, білгенімді айтам. Мен ол кезде өзім жас бала болып жүрдім. Мүмкін менде бұзықшылық істедім. Болды. Бәріміз жас болдық қой енді. Дұрыс па? Егер жас кезіңде бұзылық істемесең де сен жас емессің деген әңгіме ғой. Тентек болдық. Сондықтан олар бағалауға, бірақ қазіргі заманда біз оны айта беруімізге болады қазір. Анау сондай болды, мынау мынандай болды деп. Бірақ біз қазіргі заманда бәріміз заңға сәйкес істерімізді келтіруіміз керек. Тәртіп болмаса біз қалай ел боламыз ертең? Маңырап кетеміз, мал болып кетеміз. Әр адам ойына келген істесе, аузына келген айтса, не болады? Сондықтан бізде мына жерде солтүстік көршіміз бар. Мына жерде шығыс көршіміз бар. Өтінішке орай, мықты. Біз кішкене қиқ деп қисайып қалсақ, бізді жеп тастайтын. Қаңтарда бізде жеп тастай жаздады, шыны керек. Кішкене ғана бірдеңке дұрыс болмаса, Қазақстан қазір болмаушы еді. Қазір Украинадағы соғыс осы жерде болушы еді. Түсінесіз ба? Он мойдану керек. Не дейді? Мойындау керек. Мойындау керек. Егер біз оны мойындамасақ, біз ертең ел болмаймыз. Енді 90-шы жылдары болған оқиғалар, жекешелендіру оқиғалары бар ғой. Соларды қайта қарау керек деп ойлайсыз ба? Жоқ, мүмкін емес, оны қайтадан қарауға болмайды. Ол мүмкін емес. Жоқ, ол мүмкін, бірақ біз оны істеуге болмайды бізге. Себебі біріншіден ол баяғыда қолдан қолға ары қарай кетіп қалды. Екіншіден ол уже болып кеткен зат. Бола берсін ол. Біз артқа қарамайыз, біз алдыға қарауымыз керек. Үшіншіден біз түсінуіміз керек. Бізде қазір капитализм. Егер бізде жеке капитал и үкіметтің капитал қайсы дұрыс қарайды? Ал бізде 100 мың чиновник отыр. Нені жетістіріп отыр? Управление, неден департамент ашып атыр, 100 мың адамға жетті біздің чиновниктер. Бізде әскери 45 мың адам. Ят емес пе? Бізде чиновник 2 есе үлкен, көп деген. Ертең бірдеңке болса кім қорғайды? Чиновниктер ме, әскери ме? Әскери барып, сол 45 мың адам барып өлтіреміз біз. А чиновниктер бәрі қашып кетеді. Кімде ақша бар, олар шетелге кетіп қалады. Қалғандар тығылады. Қарапайым қазақтың жігіттері жүгіреді сол жерде. Соғысып, байқұс болып. Сондықтан оны біз артқа қарауымыз керек. Оны қарауға болмайды. Не болса да, себебі жеке капитал, ол эффективный капитал. Не десең де. Бірақ бізде қазіргі өтінішке орай Назарбаев кезінде Теңгис беріп жіберді, Қашаған беріп жіберді, Қарачаганақ беріп жіберді. Вот соларды біз тартып алмай, басқаша қарауымыз керек контракт. Себебі біздің 70% мұнайымыз солардікі ғой, негізі, батыстық. Соны біз қайтаруымыз, соны қарауымыз керек. Қалған ол
болғаны болды енді. Назарбаев әулеті болсын, басқа сондай бір бұрын саяси тұлғалар болсын, солармен байланысты істерді зерттеп қазбалап жүрсіз. Ескі Қазақстан құрбандарымен бірге. Жеке басыңызға қауіп төнді ме, анық өзіңіз байқаған? Қауіпті, өте қауіпті. Оны шыны керек, бірнеше рет маған звондады да, маған былтыр екі іс қозғайын деді. Бірақ экспертиза, менің адвокаттарым экспертизаға беріп, заключение экспертиза сәйкес келмеді, олар ештеңке істей алмай қалды менің сөздерімізді. Ол қауіпті, өте қауіпті. Жарқын, мұныңды қойсаңшы деген сияқты қоңырау болды ма? Болды. Бір рет емес, 3-4 рет болды. Кімнен болды, мысалы, білесіз ба? Жоқ, білмеймін. Себебі олар просто жай звондап, қой, үйтуге болмайды, сөйтуге болмайды. Ана жаққа барма, мына жаққа бар деген. Туда не ходи, снег башка попадет, совсем мертвый будешь деп. Мысалы, соңғы іс, мысалы, Талғардың ісін біз көтерген кезде. Талғардың ісі дегенде, ана Шерзат Болат қайтыс болғаннан кейін сіздер Талғардағы заңсыздықтарды көтереміз деп пресс-конференция ұйымдастырмақшы болдыңыздар, бірақ өтпей қалды. Өтпей қалды. Оған полиция келіп мені үйден алып кетті. Бірақ арттан формасы жоқ болды, бірақ удостоверениялар болды. Жоқ, бұл тікелей Шерзат Болатқа қатысты ма? Әлде одан бөлек жалпы Талғардағы? Бөлек. Неге ол Шерзат Болаттың қазасын сіздер пайдаланып? Пайдаланып емес, именно сол кезде көп істер шыға бастады. Себебі, қараңыз, Талғарда заңсыз не үшін болды? Сол жерде полицияның басқармасы, аудандық, прокуратураның басқармасы, аудандық, әкімшілік, аудандық, и бізде Қасымбаев мырза болды. Қасымбаев? Иә. Хуторский деген Хутор бандасымен байланыстырылған азамат. Ол негізі, қазір сіз бағана режий дедіңіз ғой. Ол сол негізі Талғардың режийі ғой, қазіргі заманда болған. Түсінесіз ба? Ол мүмкін там біреуге көмектесіп жүрді, бірақ біз дәлелмен көтердік қой, қай жерде қандай сол кісі істеген. Сол бәрі шыға бестеді. Енді мына Хуторский Шерзатты өлтірген кезде неге ол сол Қасымбаевты көрсетті бәрі? Журналистер бәрі. Ол жерде де енді нақты Хуторский деген әңгіме болған жоқ. Жоқ, именно Хуторский Қасымбаев деп айтты ғой, атын атады ғой. Иә. Себебі Шерзатты өлтіріп атқан кезде енді біреуінің аузынан шықты. Иә. Қазір соты болып жатыр ғой. Иә. Нұрбол деген бір адам келіп, мен Хуторскиймін деп айтты дейді. Сол ғой. Содан басталды ғой. Негізі сол Қасымбаев мырза, енді өзіңіз ойлаңыз. Ол ортаңшы үйде ғой, 3 бала. Кіші інісі заказной убийствода түрмеде отыр. Туған ағасы руководитель аппарата Акима района. Енді бүткіл Талғар аудан шырылдап жүрген кезде, бізде ОПГ бар. Даже бір жерде Аким облыс кездесінде бір жігіт шықты да айтты, мына жерде бізде ОПГ Хуторский бар, бізде ОПГ бар. Аким облысы мырза бірдеңке істеңізші деп. 1 апта бұрын, или 2 апта бұрын ба, соны айтып кеткен. Иә деді, кетіп қалды. Болды, чиновниктер үндемей қалды. Міне мәсаған болып қалды. Сол керек болды ма? Босқадан босқа бала өлтірді оны. И содан бастады. Қаншама адамдар прокуратураға звондады, полиция звондады. Ана жерде щебенка алып жатыр, ана жерде тас алып жатыр, ана жерде құм алып жатыр. Заңсыз. Ана жерде заңсыз заттар болып жатыр деп. Полиция прокуратурадан демейді. Сол кезде сіздер пресс-конференцияда сол Қасымбаевтың заңсыздықтарын айтып қаларыңыз келді ма? Қасымбаев емес, бүткіл Талғардағы заңсыздық. Біз сол жерде жиналғанымыз әр ауылдан адамдар. Бүткіл Талғар ауданы. Енді Қасымбаевтың да бизнесіне күмән келтірдіңіздер ғой? Келтірдік. Онда бір үлкен бір өндірістері бар. Ол бір спортсменді өзі Қасымбаев бағана режим сондай болды ма, мынандай болды ма.
Қасымбек, мысалы, соны көршілер бәрі соны мақтайды ғой. Мақтайды. Бәрі мақтайды ғой. Шынымен де мақтаулы жігіт шығар. Шынымен, дұрыс айтасыз. Бірақ неге ол сондай жігіт болса, неге күндіз түсте қаланың орталығында магазиннен 5 жігіт кеп, спортсменді тепкілеп, машинеге салып, далаға шығарған? Айналып келгенде сол тірі қалған жігіт, сол жерде полицияға арыз жазған кезде айтты, олар маған видеозвонокқа Қасымбаевқа звондады, көрсеткізді, мені тепкіледік, қара, мені сөйлескізді дейді видеозвонокпен. Сол бойынша істі болып отыр. Қазір сол үшін қамап отыр оны. Қазір ол тұрмақ, тағы бір істі соған қозғады, вымогательство деп. Егер ол сондай адал болса, неге ол мына жерде осындай қылмыс істейді? Неге ол адамды сөйтіп қорлайды, зорлайды, тепкілейді, өлтіреді? Онда қандай қақысы бар? Или мен барып, біреуді барып бауыздаймын, соның ақшасын алып басқа біреуге беремін, ол жақсылық па? Ондай істер бізге ертең Қазақстанды, қазақ елі неге келтіреді? Сондықтан сіз басында айттыңыз, пайдаландыңыз дейді. Негізі пайдаланған жоқпыз, ол айтылып жүрді. Ол баяғы заман айтылып жүрді. Халық қаншама шырылдап жүрді. Бірақ енді қазір бір өзгерістер бар сияқты. Бар тұрмақ, қазір әкім бізді еститін болды, халықты. Қазір кездесу, мысалы, осы Шерзаттың алдында, қайтқанның алдында, әкімшілік, сіз егер кездесуді, әкімді халықпен көргенде, қазір ол өте екі бөлек нәрсе болып отыр. Қазір әкім... Халықпен етене ма? Ол Талғар ауданының любой тұрғыны күні түні әкім өзіне звондайды, ол өзі жауап береді. Қаласының әкімін айтып тұрсыз? Жоқ, ауданның әкімі айтып отыр. Тікелей оған звондайды. Аудандікі бөлек, қаланыкі ол ауысқан, ол Арыстан, Арыстанбек. Ол бөлек. Ол сайланған әкім. Даже қазір ауданның әкімі прямой күні түні оған звондап мазалап отыр оны. Көтереді, сөйлеседі, айтады. Бізге революция ештеңе керек емес. Бізге әр адамға өз тұрған ауылында, өз істеген жұмысында, өз айналысындағы әлеуметтік заттар бәрі дұрыс болу керек. Сол кезде ешкім шықпайды, көшеге де шықпайды, ештеңе болмайды. Дұрыс па? Дұрыс. Соған тырысуымыз керек бәріміз. Ол негізі қоғамның жұмысы. Тек қана биліктен күтпеу керек. Қашан маған ананы береді, қашан маған береді. Біз әрекет істеуіміз керек. Сол кезде билік бізді тыңдайды. Енді біздің қазақ енді не көрмеді деп айтамыз ғой енді. 70 жылдық бодандықты бастан кешірді. 30 жыл бойы елді тонағандардың оңбағандығынан жапа шекті. Біздің халықтың басына берілген бұл сынақ па? Сынақ. Мұндайға біздің қазақ лайық па еді? Ол сынақ, себебі Алла тағала бізге көтеретін ғана сынақты береді. Біз оны әйтеуір қиын болса да әйтеуір көтеріп жатырмыз. Біз негізі қазір біздің жолымыз алдында. Мен негізі қоғам жұмысына неге айналысып кеттім, білесіз бе? Мен немере сүйген кезде, бір кезде отырып оған қарап, оның алдында мен бизнесмен болдым, кәсіпкер болдым. Отырып, жарайды, мен немереме не қалдырам? Машине қалдырам ба? Үй қалдырам ба? Ақша қалдырам ба? Ақшаны тартып алады. Мекеме банкрот бірдеңке болады. Машинесі аварияға түседі. Үйін өртеп жібереді. Мәңгілікте қалатын тек қана осы біздің қоғамымыз, қазақ қоғамы, қазақ мемлекеті. Сондықтан осы бәрі болып жатқан, ол мен сынақ деп есептеймін. Соны біз сол сынақтан өтуіміз керек. Біз сол ұрпағымызды ойлауымыз керек. Ертең не қалдырамыз деп. Мен түсініп отырмын, ол өте банальдық нәрселер айтатын, өте көп адамдар оны түсінбейді. Бірақ егер
осыны бойынан өткізген адам иә жүрекпен айтып отқанын сезіне ала ма сезінбей ма деген әңгіме ғой. иә ол біреу түсінеді біреу түсінбейді, бірақ біз сол сынақ деп есептеп әр адам басынан өткізіп соны істеу керек. Сондықтан бұйырса енді ел боламыз бірден. Ол жеңіл болады деп ешкім айтқан жоқ. Ел болу да ол оңай емес. Сіздің қозғалысқа келіп қаншама адам күресіп жатыр. Ол сіздің қозғалысқа кіре алмай, бата алмай, қорқып жүрген, үреймен жүрген адамдар қаншама? Өте көп, өте көп, өте көп. Бізге маңызды түсіну ғана, адам өзі қорқа ма, қорықпай ма, қандай құжаттар бар. Егер құжаттар бәрі дұрыс болса, біз айтамыз, қорқасың ба, жарайды, артаман тұр, біз өзіміз істейміз деп. Не үшін? Неге біз өйтіп істейміз? Себебі ол әділеттік деген ол жай сөз емес. Ол мәңгілікте қалатын іс. Ол адам тарих бойынша бізде пайғамбарлар қай кезде, қай заманда келді халыққа, адамдарға. Адамнан бастап Мусаң бар, Нухың бар. Қай кезде? Қай кезде? Именно адам әділетсіз көрген кезде. Именно адам қиналған кезде. Алла тағала бізге сол пайғамбарларды жіберген. Мен айтайын дегенім, адам қиналған, біреудің жаны қиналған өте үлкен күнә. Ол елбасы болсын, әкім болсын, ол ең бірінші солардың күнәсі. Біз оны, егер біздің қоғамда біз сенің көршің көрген қиналса, сенің бауырың сен қарайсың ба? Қиналып жатса. Қарайсың ба? Көмектесесің ба? Көмектесесің, сен қарамайсың. Ол әрекет қой. Әрекет, иә. Сол сияқты да бізде біреуге әрекет істеп көмектесейін деп жүрміз. Сөйтіп шапқылап жүрміз. Енді сіз Адал Адам YouTube арнасының студиясына келіп отырсыз ғой. Адал Адам деген атымыз бар, атауымыз бар. Өзіңіздің арыңызды мазалайтын бір оқиға, жағдай бар ма? Негізі мен... Мысалы, осы адамнан бір кешірім сұрауым керек еді. Иә. Деген сияқты. Бар. Бар, менде 2 мұғалімім бар. Мұғалім дегенде қалай? Мен кәдімгідей ұстазым, мұғалім. Мектеп па? Мектептегі. Неге? Мені білмеймін неге екен. Бірақ мен оларды өте уайымдаймын. Біреусі бастауыш мектепте неміс мұғалім Гильнина Константиновна болды, мен орысша оқыдым. 1-3 классқа шейін бастауыш мектептерде ол маған әріптерді үйретті. Ол маған адамгершілікті үйретті. Ол маған есепті үйретті, көп нәрсені. Ол мен енді қайтты деп ойлаймын. Себебі мен оны Google-да іздеп көрдім, мұнда іздеп көрдім. Мүмкін ол Германиядағы кетіп көшіп қалған шығар, себебі ол неміс болды. Екінші мұғалім менің орыс тілден берген Кратькова Ольга Андреевна деген. Енді сіздің көрмеңіз, сіз маған ренжімеңіз, бірақ неге мен осы мысалы... Неге сіз олардан кешірім сұрағыңыз келеді мысалы? Себебі мен өте тентек болдым. Сол мысалы мен қатты тиіскенім именно осы 2 мұғалімге. Тентек болғаннан кейін қорлық көрсеттім оларға, біраз шырылдаттым. Шыны керек, 11 класс бітірген кезде осы 2-ші Кратькова мұғалім, мен оны жылатқыздым кәдімгідей. Жай кеп тиістім ғой оған. Ол кәдімгідей жылады. Мен ол кезде жаспын, тентекпін, түсінбеймін көп нәрселерді. Бірақ ол ұлты басқа болса да ол да адам. Мен ол кезде енді жаспыз. Деп кішкене нетіп. Сондықтан мен оларға өте көп қорлық көрсеттім. Осы 2 кісіге. Тек қана содан. Кейін көрмедіңіз ба, хабарласпадыңыз ба?
Мектепке бардым, Гильнина Константина естіген бойынша көршілер айтты, ол Германияға көшіп кетті шығар деп әңгімені сөйтіп естідім. Екіншісі, ол мектептен пенсияға кетіп қалды. Адресінде арыз дедім, беріз дедім, табылмай қойды. Бірақ шыны керек, айтып отырмын ғой, тек қана менің күнәм бар солардың алдында. Мен соларға өте жаман, өте қатты қорлық көрсеттім. Мүмкін жаңа екінші ұстазыңыз пенсияға шыққан. Мүмкін көріп қалар. Мүмкін. Солардан кешірім сұрамайсыз ба? Официально? Жеке сұрайды. Осы жерде ол кішкене пафос болып кетеді. Ол не дейді ана? Қазақ беспонтов қазақ болып кетпеген. Сол сияқты ол жеке өз пікірім, өз ойым, өз ісім. Бұйырса барып бір күні кешірім сұрап кетемін. Бірақ осы айтып отырмын. Бірақ өкінесіз. Өкінем. Шыны керек, мен өте тентек болдым. Мен бірталай нәрседен, жаманшылықтан аман қалдым. Оны мен ойлаймын, Алла тағала мен өз құтқарды деп ойлаймын. Оны өліп кете жаздадым бірнеше рет. Өзім қаншама адамдардың қорлық көрсеттім. Төбелес те болды, анау да болды. Енді 90-шы жылдар жас жігітпіз. Қанымыз қайнап тұр, мінезіміз буылап тұр дегенде. Солай. Қай кезде ақыл кірді? Ақыл әлі кірген жоқ. Азамат Молдасанов деген Дат газетінің журналисті бар. Мен жолдас жігітім. Сол кезде айтады, мен бірінші классқа келген кезде мен өзімді мен ақылды болдым деп әсер еттім дейді. Одан кейін екінші рет мен 8-ші класста әсер еттім. Одан кейін мектеп бітіргеннен кейін. Одан кейін институт бітіргеннен кейін дейді. Содан кейін барып 30 жасымда ойладым, мен 20 жасымда әлі бала болыптым ғой. Ақылым ол кезде болған жоқ, енді ақылым келді. Одан кейін барып айтады, мен 40-қа келдім, қайтам, мен 30-да ақмақ болыптым деп өзі айтып отыр. Енді қазір дейді, оның басында егер 40 жасқа шейін мен әр 10 жылдан кейін есептеп жүрдім ақылды. Енді ақылды қазір жыл сайын есептеп жүрмін дейді. Қазір мен дейді 49-дамын, мен 48-де мен қандай ақмақ болыптым деп ойланып жүрдім. Сондықтан ақылды әлі болған жоқ, ақыл әлі кірген жоқ бізге. Жәке, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Қадірлі біздің көрермен, сұхбатымыз осымен тамам. Лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.